Arman maksatıma jetem dep aspanın astın mekendep aydalağa ak koz uyin tigip esigenen enkeyip kirip ırskut berekesin tilegen araktaŋdan babalardın barlığı kanattanğan kazaktın kara şaŋrağı osa kiyiz üy burusu joq üydü meken etken babalar bizdin kanday bakıttı bolğan deseñizşi. Zamanında Kazak halkının baspanası kiyiz üy bolgan. Al kiyiz üydü Kazaktan başka da Kırgız, Karagalpak, Mangol, Oyrat, Kakas halkları da koldangan. Kiyiz üy tez jiyinalıp kölükke artıp köşe beruge, şapşan tigüge layıkты жасалган. Kiyiz üydün ağaşы men kiyizindegi oramağa, bau baskırındagı oyu örnektirge karıp, kay halkın baspanası ekenin birden ajıratuğa bolat. Onun süyegi Kazak jäne kalmak ülgüsünde eki türde жасалат. Kazak ülgüsünde jasalgan kiyiz üydün oğu jalpak bolup kelse, al kalmak ülgüsündegi kiyiz üydün oğu uzun tikşe bolup keled. Kiyiz üyler kerege közlerinin keng nemese tar jasaluuna karay da erekşelenet. 3 kanatlı, 4 kanatlı, 5 kanatlı, 6 kanatlı, 8 kanatlı, 12, 18 kanatlı, 24 kanatlı және 30 kanatlı altın orda деп аталынатын киз үй атауларымен аталынатын осы қанатты үйлеріміз бар. Киз үй негізінен 3 бөліктен тұрады. Оның бірінші бөлігі сүйектері киз үйдің, екінші бөлігі оның киз үйдің киіздері, үшіншісі бұл баулары болып табылады. Киз үйдің сүйектері, яғни ол киз үйдің негізін құрайтын ағаштардан жасалған бөліктері бұл шаңырақ, уық, кереге және сықырлауық деп аталынатын ағаш есігі. Киз үйдің негізгі бөлігі бұл кереге. Қазақта кереген кең болсын деген сөз осыдан қалса керек. Киз үйдің беріктігі, нық орналасуы, кең болуы осы керегеге байланысты. Керегенің шеті мен екі шеті, яғни дөңес шалқайтылып, ал орта тұсы дөңестеліп келеді. Кең көзді кереге кейде жел көзді кереге деп аталады. Түйеге теңдеуге жеңіл болғанымен желге төзімсіз. Ал тар көзді кереге тор көзді кереге деп те аталады. Ол желге төзімді, бірақ ауырлау болады. Жәңгір ханатындағы музейде тұрған мына бұрышы жоқ үйдің жабдығы түгел. Бабадан қалған көне көз екенін көзің түскенде ақ сезуге болады. Қазақтың қара шаңырағы осы, себебі даламның да бабамның да иісі аңқып тұр. Дайын керегені қанат деп аталынады. Мысалға, 12 қанатты үй, яғни 12 керегеден тұрады деген белгіні береді. Содан кейін бұл киіз үйдің есігі, есік бөлігі сықырлауық деп аталынады. Ол маңдайша екі босағадан табалдырық және екі бөлік айқара ашылатын есік бөлігінен тұрады. Олар керегеге құр бау арқылы бекітіледі. Және бекітілген керегені бас күш түседі, осы бас арқан деп аталынады. Яғни айналдыра арқанмен бекітіліп отырады. Бұдан кейін бөлігі бұл уық. Уық бұл керегемен шаңырақты бекітіп тұратын бөлігі. Керегеге уық, кереге бау арқылы бекітіледі. Ал шаңыраққа қалам деп аталынатын бөлігі бар, яғни оның аталу себебі де үшкір болғандықтан қалам деп аталынған, яғни шаңырақтың қаламдығына бекітіледі. Яғни қалам мен қаламдық тік төртбұрышты пішінде ойып жасалынады, оның өзіндік себебі бар. Себебі уықтардың мықты берік орнауына, қисайып кетпеуіне өзінің себебі бар. Thank you.
Керегенің аяғы басы сағанағы болады. Сағанағы дегеніміз екі қанаттың жалғасатын бүйірі. Уық шаңырақ пен керегені байланыстыратын бөлшек. Уықта керегеге ұқсас әдіспен жасалады. Уықтың керегеге жақын бүгілісін иіні, ал шаңыраққа байланысар жерін қары дейді. Шаңырақтың тесігіне енер төрт құрлы ұшын қаламы деп атайды. Шаңырақ киіз үйдің күмбезді төбесін құрайтын ең жоғарғы бөлшегі. Қазақтың ұл қызына бата бергенде шаңырағың биік болсын деуі осыдан шықса керек. Үш мың жыл бұрын қазақ қолданысында болған бұрышы жоқ үйден бабаларымыз қанаттанып қыранша қомданған, ұлттық намысы мен рухының ояу болғаны осы киіз үймен тығыз байланыстау деген ойға келесің. Неге десеңіз, ашық аспан астында тігілген ақбоз үйдің алты қанатты немесе 12 қанаттысы қазаққа шабыт бермей қоймайды. Қыран қиялын қанат қаққан сәтте қазақ болғаныңды, киіз үйде тұрып ғажап болғаныңды мақтан еткің келеді. Есікке қарама-қарсы бөлігі 4 деп аталынады. Бұл 4 үйдегі ең қасиетті орын, яғни құрметті қонақтардың отыратын орны, және де 4-дің оң жақ бөлігі ер адамдардың бөлігі болып саналады. Яғни ер адамдардың керек-жарақтары, құрал-саймандары тұрса, осы 4-ден сол жақ бөлігі әйел адамдардың бөлігі. Яғни әйел адамдардың керек-жарақтары, үйге жаңағы үйдің жабдықтары тұратын орны осы 4-ден санағанда сол жақ бөлігі болады. Және де үйді әсемдеп тұратын үй бұйымдарының ішіне біздер басқұрларды жатқызамыз. Одан кейін әйел адамдардың құрал-саймандарының арасында тұратын кебежені, үйдің орталығы, ошағы, бұл үйдің яғни негізгі деген бөліктері. Үйдің ошағы бұл қазақтар үшін ең қасиетті орын болып табылады. Яғни ошақтың айналасында киіз немесе кілем төселеді. Оны біздер кейде Жетісу аймақтарында от киіз деп атайды. Және де үйде тұрған құрал-саймандарға мән беретін болсақ, әрбір заттың өзіндік мағынасы, өзіндік орны бар. Қай бөлігін алсаңыз да сөйлеп тұр, тыңдай біл, сезіне біл, басқа ештеңенің қажет жоқ. Жауынды кезде де, ыстық суық күнде де жаныңа рахат сыйлайтын етіп, қазақ о бастан өз табиғатына лайықтап шаңырағын тіктеп алған. Бізге бабалардан қалған мұра киіз үй екені даусыз. Үйде тұрған үй жабдықтарының бірі бұл бізде жастық ағаш. Жастық ағаш бұл басты биіктету үшін қолданылатын үйдің құралы, яғни бұның да өзінің жасалу техникасы болған. Бастың қаншалықты градусқа биік болу керектігі, яғни адамға бір ыңғайлы жағдай тудыратын үйдің бұйымдарының бірі, ағаш бұйымдардың бірі. Және де жастық ағаштардың кейбір түрлерінің арасында арнайы жасатылған бөлімі болады. Бұл бөлім ішінде өзіне қажетті бағалы заттарды салып, кейін адам, яғни кілтпен жауып, оны түнде жаттардың арасында жастығының астына салып жататын болған керекті бағалы құнды заттарын. Одан кейін әйел адамдардың бөліктерінде тұратын кебежені айтып кететін болсақ, бұл ағаштан жасалған, яғни азықтың сақталуына немесе ыдыс аяқтардың сақталуына арналған ағаштан жасалған бұйым болып саналады. Енді үйде мына уықтан керегенің ортасын байланысып тұратын басқұрлар, бұл құрдан, яғни сол үйдің әсемдік бұйымы уық пен керегенің ортасында тұратын әйелдер, көбінесе сол үйдің қыздары жасаған деп айтады. Өйткені қаншалықты әдемі оюлары шағынданып әдемленіп жасалса, ұқыптылықпен бұл қыз баланың шыдамды мінезінен хабар берген екен. Ал қалай болса солай болып жасалып, негізі оюлар үлкен болса, бұл да қыз баланың мінезінің бір шыдамсыздығын білдіретін мағыналары болған екен. Достық деп аталатын мына алақандай ауылда Жасұлан Жанғазиев деген шебер тұрады. Кейіпкеріміз Жасұлан өнерге бейім болған жасынан. Жасұланның айтуынша, ұлттық құндылықтарымыз жойылып бара жатқан соң ол киіз үй жасауды қолға алған.
Біздің кейіпкеріміз Жасұлан Жанғазиев. Ол киіз үй жасауды қолына алған. Машақатының көп екенін біле тұра, оқ кереге жасауда үйеңкіні пайдаланады. Көзіміздің көргенін тілге тие кетер болсақ, кереге жасау үшін талды кесіп кептіріп, арнайы буға ұстап, қыстап, сосын барып түзетіп, қалпына келтіреді. Теориялық тұрғыдан жасалу жолын жас кезімде бер білем десем, артық айтқандық емес. Сол 20 жасымнан бермен қарай. Енді ол кезде мына әлеуметтік желі деген қазіргідей жағдай жоқ қой. Кітаптарды қаншама ақтардық, оқыдық, этнограф ғалымдардың кітаптарынан оқығаным. Әсіресе мына жас мектепте оқыған кезімізде Пионер деген журнал болды. Сонда Дәркембай Шоқпарұлы деген атақты қазақтың қолөнершісінің бір бұйым жөнінде әр нөмір сайын мақаласы шығып тұратын еді. Қалай жасалады, не үшін пайдаланылады деген. Содан басталған сияқты әу баста. Одан кейін міне берілді 30 жыл өтті ғой енді берілді деп тұрғаным. Осы жаһандану деген басталды. Өзгенің қаңсығы бізге таңсық болып жатқан заман келді. Өзіміздікінен жиіркенгендей болып жатырмыз. Оны көріп өсіп жатқан ұрпақтар қалай болып шықпақ? Енді ескіні есіркемеген жаңаны жарылқамайды дейді. Өзіміздікін ұқсатып алуымыз керек шығар бірінші деген ойдан туындады бірінші. Сол өзімізде не бар? Соны жарқыратып көрсетсек, көрсете білсек дүниеге. Қазір киіз үй ЮНЕСКО-ға адамзаттың материалдық бағалы мұрасы ретінде іліккен. Бірақ оны қырғыздар іліктірген екен. Қырғыздікі болып саналады ендігі. Біз басқа жаққа қарап жүргенде, мысалы қырғыздар, қырғыз ағайындар солай істеді. Мектепте мұғалім болып қызмет атқаратын Жасұлан жасынан қолөнерге бейім болған. Қазақтың қара шаңырағы киіз үйді құжаттандырып, өзімізге басбайлы етіп алу керек. Әйтпесе, өзгенің иелігі етіп кетуі мүмкін деген қорқынышын жасырмайды. Қазір енді киіз үй шындары той жиынға жасалып, құрылып, үстін матамен жапқан көрініп жатыр, иә? Мысалы, Шалқар көлінің жағасына барсаңыз, киіз үй толып тұр. Оның бәрінің сүйегі темір, арасында бірен-саран болмаса. Үстіне жапқан киіз емес, мата. Жарайды, біздер білеміз, иә, үлкен буын. Жас балдар немесе шетелден келген турист не деп ойлайды? Ана киіз үйдің ішіне кіріп қарайды, күн шығып тұрған кезде оның ішінде монша болып тұрады. Өйткені ол матамен жабылған, немесе бір брезент палаткамен жабылған. Ал шындығында киіз ең жылу сақтағыш материал. Ол қыста жылы болады, жазда салқын болады. Шын киіз үй. Сондықтан шын киіз үй жасауға тырысып жатырмыз. Шынымен кәдімгі. Шағын болса да, иә, кішкене кемшіліктер болатын болар бастапқыда, көш жүре бәрі түзеледі дейді ғой. Алла бұйырса соның бәрін сол киіз материалды осы заманға лайықтау. Киіз материалдан қазір қашатын себебі бірінші ауыр, екінші шаңды көп ұстайды, сақтауы қиын сосын. Ал қырғыздар соны қалай істеп жатыр? Бетіне арнайы дәрі жаққан киіздері бар. Оған ешқандай күйе жоламайды. Олай да істеуге болады. Киіз үй жасау үшін шыдамдылық пен мұқияттылық керек деген Жасұлан Жанғазиев тапсырыс болған жағдайда жасап беруге дайын екенін жасырмады. Әр қазақтың ауласында киіз үй тігіліп тұрса, рухың асқақтап, төбең көкке жетер еді. Бұған бәс беруге болады. Алақандай ауылдың күре тамырына қан жүгірту керек деген Жасұлан алдағы уақытта киіз үйге тапсырыс болса, бүкіл ауыл жұмылып жасап беруге дайын деген сөзін айтып қалды. Біз де Жасұланның тілеуін Тәңір берсін деп тарқастық.